Көзді ашып жұмғанша жазда өте шықтым. Онымен бірге өзен көлдерде суға түсу маусымы да аяқталды. 1 қыркүйектен бастап суға түсу маусымы ресми жабылды. Ауа райының күрт салқындағанына қарамайтындар да бар. Төтеншеліктердің ескертуін пысқырмайтындар да жылда табылады. Мұның соңы қайғылы жағдайға әкелуі мүмкін дейді құтқарушылар. Шомылу маусымы бітсе де жағажайды торауылдап жүретіндер тыйылар емес. Сондықтан мамандар рейдтік шаралар өткізіп жағалау даға қауіпсіздікті күшейтпек. Профилактикалық жұмыстар енді күнделікті, бірінші маусымнан бастап жаңағыдай рейд жұмыстары жүргізілді. Рейд жұмыстары жалпы судағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін, яғни адам өлімін болдырмау мақсатында мына белгілі бір іс-шаралар атқарылды. Олар мысалға айтатын болсақ, мына өткен жылғы талдауда көрсеткендей бізде көбіне балдардың су бойында жүруі түстен кейін, яғни анықталды. Соған байланысты биылғы жылғы мамыр айында біздер мына білім басқармасымен бірлесіп мектеп жанындағы 380 лагердің, яғни обедке дейін істейтін болған ол лагерлер, сол лагердің 380 лагердің жұмысын түстен кейінге ауыстырылды. Биыл жазда облыс бойынша 60 судағы демалыс орны жұмыс істеді. Оның ішінде қаламызда 23 жағажай және 2 аквапарк. Аудандарда 37 жағажай демалушыларды қабылдады. Жаз бойы 25 коммерциялық және 35 коммуналдық жағажай жұмыс жасап тұрды. Қауіпсіздік мәселесі басты назарда. Осы мақсатта биыл қала мен аудандарға жалпы 7 327 000 теңгеге құтқару құралдары сатып алынды. Жаңа 206 суға түсуге тыйым салу орны белгіленген болатын. Ол жерлерге ағымдағы жылы 372 тыйым салу белгісі қойылды. Осы жерде айтып өтетін өкінішке орай біздің тұрғындар тарапынан осы тыйым салу белгілерін сындыру фактілері тіркелді. Яғни әкімдіктер тыйым салу белгісін қояды, бірақ та бір апта өткеннен кейін немесе бірнеше күн өткеннен кейін рейд жүргізу кезінде біздің қызметкерлер сол белгілердің уже сындырылғанын сонда анықталды. Балаларды жаз мезгілінде жүзуге үйрету үшін облыс аумағында 76 қаңқалы модульдік бассейн жұмыс жасады. Және жаз басталғалы 8577 бала осы бассейндерге барып жүзуді үйренді. Әйтсе де өңірде суға батып көз жұмғандар саны азаяр емес. Шомылу маусымы басталғалы 12 адам суға батты. Оның 6-ы бала. Құтқарушылар жағажайда тек демалуға рұқсат етілгенін еске салады. Суға түсуге болмайды. Заң бұзушылық болған жағдайда жауапқа тартыласыз. Күндіз күн жылы деп суға түсуге де жол жоқ дейді мамандар. Қарлығаш Шаумитова, Жаслан Жұбай, Тәулік.